Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер! Курс атауы білім берудегі менеджмент. Білім беру бағдарламасы тарих дінтану. Пән оқытушысы Аликулова Нұрлыгүл Сапаққызы. Екінші апта дәрісіміздің екінші сағаты. Құрметті студенттер, біз өткен дәріс барысында менеджмент басқару туралы ғылым атты дәрісімізді бастаған болатынбыз. Бүгінгі дәрісіміз осы дәрістің жалғасы ретінде айтылады. Біз өткен сабақтарымызда жалпы курстың мақсат міндеттеріне менеджмент ұғына тоқталған болатынбыз. Бүгінгі сабақ барысында бізде менеджменттің даму эволюциясына және менеджмент туралы шетелдік ғалымдардың теориялары мен тұжырымдамаларына тоқталып өтеміз. Жалпы менеджмент туралы, оның ішінде менеджмент идеяларының даму эволюциясы тоқталатын болса, бұл даму эволюциясы ерте кезден бастап қалыптасты. Оған дәлел ретінде сіздерге беріліп отырған слайдқа назар аударуларыңызды сұраймыз. Слайдта сіздер көріп отырсыздар, біздің ерамызға дейінгі 11-ші ғасырларда Вавилон елдерінде, біздің ерамызға дейінгі 18-ші ғасырларда Египет, Үндістан және ежелгі Рим елдерінде қабылданған Хаммурапи заңдары, Упусердің ұсыныстары, Каптуля, Катон заңдарында менеджменттің алғашқы идеялары, оның ішінде билік, құқық, субординация, жауапкершілік туралы мәселелері қарастырылғанын байқауымызға болады. Кейінгі кездерде қабылданған ежелгі Русьте, Киевте, сонымен қатар 19-ші ғасырдың бас кездерінде Ресейде қабылданған кейбір нормативтік құқықтық актілерде менеджмент туралы мәселе, оның ішінде менеджменттің негізгі идеяларының қалыптаса бастағанын көруімізге болады. Ал келесі 19-ші ғасыр кездерінде Англия елдерінде қабылданған фабрикалық басқару, өндіріс философиясы, тағы басқа құжаттарда, яғни корпорация, бақылау, бағалау сияқты мәселелердің қарастырылғанын байқауымызға болады. Жалпы менеджмент идеясы негізін салған бұл 19-ші ғасырдың аяғы 20-ші ғасырдың бас кездерінде ақшта болған болатын. Яғни бұл кезде ақшта ғалым Фридрих Тейлор ол өзінің басқару туралы ғылыми тұрғыда мәселелерін қарастыра отырып, алғаш рет менеджмент идеясының теориясын негізін қалаған болатын. Фридрих Тейлор американ инженері болды. Оның негізгі еңбектерінің бірі 1903 жылы фабриканы басқару, 1911 жылы ғылыми менеджмент принциптері, тағы басқа еңбектерін жариялай отырып, ғалым менеджмент теориясын негізін салған болатын. Және осы негізде ғалым өзінің басқару мектебін құрды. Яғни менеджменттің басқа ғылыми басқару мектебі 1885-1920 аралықтарында өмір сүрген болатын. Жалпы Тейлордың ғылыми басқару мектебінің негізгі көзқарастары негізі ол заңдарды ғылыми әдістерге, формулаларға және қағидаттарға бағытталды. Және ол өлшеулерге, оңтайландыруға, жүйелі есепке алуға негізделді. Сонымен қатар Тейлор өзінің зерттеу барысында өнеркәсіптердегі жұмысшылардың сапасыз жұмыс істеуінің негізгі себептерін анықтап, яғни оларды былайша топтады. Яғни ең алдымен өндірістегі жұмысшылардың сапасыз еңбегінің негізгі себептеріне жұмысшылардың жоғарғы нәтижелерге жетуге ынталандыруының жоқтығы, басқарудың нашар ұйымдастырылуы, сонымен қатар еңбекті тиімді әдістермен қаруланбағандықтарын анықтаған болатын. Тейлор осы зерттеулерін қорытындылай келе отырып, ол осы өндірістегі еңбек сапасын арттырудың негізгі төрт ұстанымын ұсынды. Яғни олардың бірінші ұстанымы өндірістің ғылыми негіздерін анықтау, қабілеттеріне сәйкес атқарушыларды дұрыс іріктеу, еңбек үдерісінің анықталған операцияларының негізінде атқарушыларды оқыту немесе жаттықтыру,
Және келесі 4-ші негізгі ұстаным әкімшілік пен атқарушылардың арасындағы тығыз ынтымақтастықты ұсынды. Яғни осы негізгі 4 ұстанымды ұсына отырып, Тейлор өндірісте, яғни жұмысшылардың еңбек өнімділігін арттыруға болады деген ұсынысты ұсынды. Сонымен қатар, Тейлор бұл өндіріс барыстарында төмендегідей қағидаттарды жүзеге асыра отырып, ұстанымдарды жүзеге асыра отырып, яғни жұмысшылар мен басқарушылардың арасындағы ынтымақтастық болған кезде жетістікке жетуге болатындығын көрсетті. Яғни олардың бірі еңбек үдерісін жеке операцияларға бөлу, олардың әрқайсын бүкіл жұмыс күшін хрономонтаждау арқылы еңбек үдерісіндегі жұмысшылардың қозғалыстарын зерттеу, бүкіл жұмыс уақытын қатаң регламенттеу арқылы еңбек әрекетін тиімді жүзеге асыру, әкімшілік ғылыми белгіленген нышандардың көмегімен жұмысшыларды мұқият іріктеу, оларды жаттықтыру, оқыту және олардың негізгі міндеттері деп есептеп, оларды дамыту. Сонымен қатар келесі 5-ші негізгі ұстанымдарының бірі ретінде еңбек ақыны төлеу, яғни оны нақты орындалған жұмыс күші арқылы бағалау қажет деп айтылған болатын. Не осы негізгі ұстанымдарды жүзеге асыра отырып, яғни өндірісте еңбек өнімді болатындығын ұсынды. Тейлор ұсынған негізгі менеджменттегі 4 сала, яғни ол нормалау, уақыт пен міндетті зерттеу, ұдайы сұрыптау мен баулу және ақшалай ынталандыру. Яғни осы негізгі 4 сала дами отырып, яғни Тейлордың пікірінше, яғни бұнда еңбек өнімділігі артады, ал қожайынға жұмысшылар молшылыға келеді, ал бұл деп отырғанымыз қожайынға да немесе жұмысшыға да өнім пайда әкеледі деген, яғни қорытындыға келді. Сонымен қатар Тейлор өзінің теориясын тұжырымдай келе отырып, мынандай тоқтамға келді. Ол дәстүрлі әдістің орнына ғылым, қарама-қарсылықтың орнына үйлесімділік, дербес жұмыстың орнына ынтымақтастық, әрбір жұмыс өнімділігін барынша арттыру, оларға барынша қолайлы жағдай жасау арқылы еңбек өнімділігін арттыруға болады деген пікір ұсынды. Менеджментте келесі ұсынылған мектептердің тұжырымдардың бірі бұл басқарудың классикалық немесе әкімшілік мектебі деп аталады. Бұл мектептің негізін салған Анри Фойл болды. Анри Фойл француз инженері болған болатын. 1888 жылы Анри Франциядағы банкротқа ұшырап тұрған компанияға жетекшілікке өз міндетіне ала отырып, 30 жыл уақытында осы компанияда жұмыс жасай отырып, ол компанияны 30 жылдың ішінде Франциядағы ең озат кәсіпорындардың қатарына қосты. Міне осы өзінің тәжірибесі негізінде Файл өзінің әкімшілік теориясы атты мектебін негізін қалап, ол әкімшілік теориясын негізін құрды. Осыған сәйкес, ғалым 1900 жылы өзінің жалпы және өнеркәсіптік басқару атты кітабын дайындай отырып, оны 1906 жылы жарыққа шығарды. Файолдың негізгі мектебі бойынша ол негізгі мынандай салалар бойынша дәлелдеді. Яғни ол экономикада және басқару қызметінде ұйымдарда, әскерде, флоттарда сол файолдың негізгі басқару мектебін қолдануға болатындығын көрсетті. Файолдың әкімшілік функциясын талдай отырып, ол негізгі 5 элементті көрсетті. Ол жоспарлау, ұйымдастыру, басшылық ету, үйлестіру, бақылауды. Файол сонымен қатар осы басқару мектебінің негізгі 14 қағидасын ұсынды. Яғни ол қағидалар тоқталып кетін болса, бірінші еңбекті бөлу қағидасы. Яғни еңбекті бөлу қағидасында қызметкерлер өз міндеттерін атқаруға негізделген еңбекті бөлу қажет деп ұсынды. Одан кейін екінші қағида билік пен жауапкершілік қағидасы. Яғни билік шешім қабылдау, өкім беру мүмкіндігі ретінде жауапкершілікті артуды меңзейді.
Келесі принцип – тәртіп принципі, яғни ұжымда бекітілген еңбек қатынастарын құрметтеуді және оларды сақтауды көрсетеді. Келесі принцип – дара басшылық, яғни жұмысшылар бір ғана бастықтан бұйрық алуы қажет дейді ғалым. Келесі принцип – бұл басшылықтың бірлігі принципі. Яғни қызметкерлер тобы бірыңғай бір жоспармен әрекет етіп, бір мақсатта жұмылса, онда ол жетістіктерге жетеді деген қағиданы ұсынады. Келесі принцип – жеке мүдделердің жалпы мүддеге бағыныштылығы. Бір жұмысшының немесе қызметкерлер тобының ұйымның мүддесі үшін жұмыс жасауын ұсынады. Келесі принцип, жетінші принцип бұл қызметкерлерді мадақтау. Яғни қызметкерлердің әділ еңбегін бағалап, оларға материалдық және материалдық емес тәсілдер арқылы қызметкерлерді мадақтап отыруы қажет деген ұсыныс ұсынады. Келесі принцип орталықтандыру және орталықсыздандыру принципі. Бұл деп отырғанымыз ұжым арасындағы арақатынастың тиімділігі. Келесі басшының иерархиясы. Келесі принцип бұл тәртіп, яғни бұның ішінде әр адам өз орнын білуі қажет деген ұсынысы ұсынады. Келесі принцип 11-ші әділдік принципі, яғни мұнда барлық өнеркәсіп орындарында әділдік болу қажет дейді. Яғни мұнда әкімшілік пен яғни бағынушылар арасында әділдік пен сыйластық болса, сонда еңбек өнімділігі артады деген ұсынысты енгізеді. Келесі 12-ші принцип қызметкерлер құрамының тұрақтылығы. Яғни кадрлар тұрақсыз болса, онда бұл өнеркәсіпте нәтиже болмайтындығын атап көрсетеді. Келесі 13-ші принцип ынтагерлік принципі, яғни жұмыскерлердің ынтасының болуы, яғни олардың ынтасын арттыру үшін ұжым басшысы соған сәйкес әрекет етуі қажет деген пікірде болады. Одан кейін келесі 14-ші соңғы принцип файлдың ұсынған бұл қызметкерлерді біріктіру немесе корпоративтық рух беру принципін ұсынады. Файол өзінің тәжірибесі негізінде, міне осы 14 принципке негізделе отырып, өнеркәсіпті басқарған кезде өнеркәсіп жетістікке жететіндігін, яғни дәлелдеді. Шындығында да файолдың ұсынған ұсыныстары нәтижесінде, ол оны өзінің тәжірибесінен сынақ ретінде өткізіп, жаңа айтып кеттік біз дәріс барысында, яғни банкротқа ұшырап тұрған өнеркәсіп орны файолдың осы қызметінің арқасында басқару менеджментінің негіздерін сараптай жұмыс жасай бастауының арқасында бұл фабрика Франциядағы ең алдыңғы өнеркәсіп орындарына жеткізген болатын. Келесі менеджменттің келесі мектептерінің бірі бұл адами қатынастар мектебі. Адами қатынастар мектебінің негізін салушы Джордж Элтон Майо болды. Яғни Майо американ әлеуметтанушы психолог болған болатын. Майо өзінің 13 жыл бойы жүргізген зерттеуінің нәтижесінде ол өзінің адами қатынастар мектебінің негізін салды. Файол мен бұған дейінгі ғалымдардың еңбектерін сараптай келе отырып, Майо өзінің адами қатынастар мектептерінде ең алғаш ол мынандай ұсыныстарды ұсынды. Яғни жұмысшылардың еңбек уәж деңгейін арттыру міндетін шешу, қызметкерлерді өндірісте жаңалықтарды жағымды қабылдауға психологиялық даярлау, қызметкерлердің ынтымақтастығын және олардың еңбек моралін дамыту, қызметкерлердің жеке дамуына ықпал ету факторы ретінде ұйымдастыру, басқару шешімдерінің сапасын жақсарту мәселелеріне көңіл бөлген болатын. Сонымен қатар, Майо өзінің еңбектерінде жалпы адам факторын басты орынға қойды. Соған байланысты ол өзінің мектебін адами қатынастар мектебі деп атап өткен болатын. Жалпы осы өндіріс барыстарында ол негізінен өнеркәсіпті
өнеркәсіптегі қызметті арттыру үшін ең алдымен өнеркәсіп орын әкімшілігі, яғни жұмысшылардың жеке мүддесін, яғни басшылыққа алу қажеттілігін, яғни басты назарда ұстайды. Одан кейін келесі мектептердің бірі сандық әдістер мектебі болды. Мұнда аталып тұрғандай, мұнда басты сандарға, статистикаға көп мән берілу қажет болды. Одан кейін келесі Шухарт негізін салған, яғни Шухарт және Деминг ғалымдардың негізін салған Шухарт-Деминг циклі. Яғни мынау не Шухарт-Деминг циклдері болып табылады. Сонымен қатар Деминг өзінің осы басқару сапасы бойынша менеджменттің 14 ұстанымдарын ұстанады. Бұл ұстанымдар негізіне алған кезде жоғарғыдағы ұстанымдарға сәйкес келеді. Бұндағы ең басты ұстанатын ұстанымдардың бірі сапаға, яғни қол жеткізу, жұмысшылардың еңбегін мадақтау, яғни олар сонымен қатар еңбек сапасын арттыру, жұмысшылардың өз білімдерін жетілдіруге мүмкіндіктер жасау деген қағидаларды ұсынған болатын. Ал Ресей елінде менеджменттің дамуына үлес қосқан ғалымдардың бірі Гончаров Михаил Анатольевич болған. Ол негізінен білім берудегі менеджмент туралы көптеген ғылыми еңбектерін жарыққа шығарды. Гончаров, яғни ол өзінің менеджмент туралы эволюциясын зерттей отырып, ол төмендегідей ғылыми қатынастарды, сонымен қатар олар осы басқарудың негізгі динамикаларын зерттеп, өзіндік көзқарастарды ұсынды. Жалпы алған кезде бізде менеджмент сонымен басқару ұғымын білдіретін болса, ал енді білім беру менеджменті ұсталатын болса, білім беру менеджмент оның ішінде педагогикалық менеджментте отырғанымыз, педагогикалық саласында оның ішінде білім беру процесін басқарудың теориясы, әдістемесі және технологиясы болып табылады. Педагогикалық менеджмент бұл қағидалардың, әдістердің, ұйымдастырылған формалардың, технологиялық әдіс жинақтарының қызметін көтеруге, дамытуға бағытталған педагогикалық жүйелерді басқару болып табылады. Құрметті студенттер, бүгінгі дәріс бойынша үйден қарастыратын негізгі бекіту сұрақтар бойынша бірінші менеджмент және басқару ұғымдары, олардың ерекшеліктерін қарастыру, екінші сұрақ басқару туралы ғылымның даму эволюциясын талдау жасау, Қазақстанда менеджменттің қалыптасып дамуына баға беру және келесі сұрақ қарастыратын педагогикалық менеджмент ұғымы және оның ерекшеліктері. Рахмет, сау болыңыздар.